11 тарау бейімделу. МВ компаниясының техникалық директоры болған кезімде, сирек жағдайларды қоспағанда өз міндеттерімді жақсы орындаймын деп ойлайтынмын. Мен икемді ұйым құрдым, және біз кейіннен үнемді стартап жүйесіне енгізілген әдістермен сәтті тәжірибе жасадық. Бірақ бірнеше рет жұмыстың оңалмай тұрғанын кенет түсінетін сәттер болды. Нәтижеге бағытталған адам үшін бұл өте жағымсыз. Ең жаманы, мен ешқандай кері байланыс алмайтынмын. Ал егер алсам, ол бұлай болуы мүмкін еді. Құрметті Эрик, құттықтаймын. Сіз осы уақытқа дейін атқарып келген лауазым жойылды. Сіз біздің компаниядағы жаңа лауазымға ауыстырылдыңыз. Шын мәнінде бұл енді бұрынғы компания емес, дегенмен оның аты бұрынғыша және онда бұрынғы адамдар жұмыс істейді. Сіздің лауазымыңыз да бұрынғыша аталады, және сіз бұрынғы міндеттеріңізді жақсы орындадыңыз, бірақ жаңа лауазымда істеріңіз жақсы емес. Сізді жарты жыл бұрын ауыстырдық, және осы хатпен сізді жаңа лауазымдағы қызметіңіздің көптен бері қалаған нәтиже бермей тұрғаны туралы хабардар еткіміз келеді. Бар жақсылықты тілейміз. Әр жолы осындай жағдайда мен не істерімді білмей бас қатыратынмын. Компания өсіп келе жатқанын және бізге әрбір секіру кезінде операцияларды үйлестіруге мүмкіндік беретін қосымша процестер мен жүйелер қажет екенін білетінмін. Өйткені мен кәсібилікке деген шектен тыс ұмтылыстан икемділігін жоғалтып, бюрократияға батқан стартаптарды жиі көргенмін. МБ ешқандай жүйесіз жұмыс істей алмайтын, сіз де ала алмайсыз. Стартап әрқашан өте осал. Мен бұрын компания туындауы мүмкін кез келген мәселенің алдын алу әрекетінде шамадан тыс архитектура құрып, бұл оның өнім жасауына кедергі келтірген жағдайды көргенмін. Мен өнімнің танымалдылығы шыңында болған кезде үлкен техникалық қиындықтар туындаған компанияларды көрдім. Бөлім басшысы үшін бұл апат, себебі барлық қиындықтардың себебі қандайда бір бөлімнің нашар жұмысы деп санайды, яғни оның бөлімі. Компанияда проблемалар туындады, бұл сіздің кінәңіз. Осы тақырыптағы мен естіген барлық ұсыныстар қандайда бір ымыраларды ұсынады. Мысалы, бірдеңені жоспарлаңыз, бірақ тым көп емес. Бірақ мұндай іріктемелі тәсілмен өзімізге және айналамыздағыларға неліктен кейбір мәселелерге назар аударып, басқаларын елемеу керектігін түсіндіру қиын. Бұл шешімдерінің жасырын себептері бар сияқты көрінетін капризді бастықтың қолында жұмыс істегенмен бірдей. Егер ол ымыраға бейім болса, оған әсер етудің және қалағаныңызды алудың ең жақсы жолы барынша экстремалды ұстанымды алу. Мысалы, бір топ шығару циклін ұзартуды ұсынса, айталық, нарыққа жаңа өнімді жылына бір реттен жиі шығармау, сіз өте қысқа циклді, мүмкін, апта сайын немесе тіпті күн сайын, жақтап дәлелдер келтіре аласыз. Соңында осы екі пікірден орташа бір нәрсе шығады. Ымыраға қол жеткізілгенде, сіз шын мәнінде қалаған нәтижеге жақын нәрсе аласыз. Бірақ мұндай қарулану жарысы эскалацияға келеді. Екінші лагердегі қарсыластарыңыз да осыны істеп жатқан шығар. Уақыт өте екі жақта одан сайын экстремалды ұстанымдарға барады және ымыраға келу қиындай түседі. Мұндай жағдайда басшы өз еркімен немесе еркінсіз осындай жағдай жасаған үшін жауапкершілік алуы керек. Мүмкін ол мұндай поляризацияны қаламаған шығар, бірақ дәл осыны көтермелеп отыр. Бұл тұзақтан шығу үшін басқа тәсіл қажет. Бейімделгіш ұйым құру. Стартапқа жаңа қызметкерлерді оқыту бағдарламасына инвестиция салу керек пе? Егер сіз маған бұл сұрақты бірнеше жыл бұрын қойсаңыз, мен күліп, әрине, жоқ. Оқыту бағдарламалары үлкен компаниялар үшін, олар өздеріне мұны көтере алады деп айтар едім. Соған қарамастан, біз МВ-да оқыту бағдарламасын жасадық, және ол соншалықты жақсы болды. Жаңа қызметкерлер жұмыстың бірінші күнде толық үдеріске қосылатын. Бірнеше аптадан кейін олар ардагерлермен тең дәрежеде жұмыс істейтін. Біз жұмыс процестерін стандарттау және жаңа қызметкерлер оқуы тиіс бағдарлама дайындау үшін көп күш жұмсадық. Әрбір жаңа әзірлеушінің бағдарламаны меңгеруге, МВ-да тиімді жұмыс істеуге қажетті жүйелер, ұғымдар мен әдістермен танысуға көмектесетін тәлімгері болды. Тәлімгер мен оның шәкіртінің жұмыс нәтижелері өзара байланысты болды. Сондықтан тәлімгерлер жаңадан келгендерді оқытуға байыпты қарады. Қызығы, қазір мен оқыту бағдарламасын құру қажеттілігі туралы жеке шешім қабылдамағанымызды көріп отырмын. Бұл бағдарлама өздігінен табиғи түрде біздің жалпы эксперименттік тәсілімізге сәйкес пайда болды.
Жаңа қызметкерлерді бейімдеу процесі үнемі эксперименттер нысаны болды, үнемі қайта қаралып, бірте-бірте тиімдірек бола түсті, және оны жасау көп күш жұмсауды қажет етпеді. Мен мұны ағымдағы жағдайларға сәйкес өз процестері мен әрекеттерін автоматты түрде түзететін бейімделгіш ұйым құру деп атаймын. Тым жылдам келеміз бе? Осы уақытқа дейін біз жылдамдықтың маңыздылығы туралы айттық. Стартап өмір мен өлім үшін күреседі, өйткені егер ол ресурстары таусылғанға дейін өміршең бизнес құруды анықтамаса, ол өледі. Бірақ тек жылдамдық туралы ғана ойлау керек емес. Тиімді әрекет ету үшін стартапқа оңтайлы қарқынды табуға көмектесетін кіріктірілген жылдамдық реттегіштері қажет. Біз жылдамдықты реттеудің мысалын 9 тарауда көрдік. Онда үздіксіз орналастыру сияқты жүйелерде Андон идеясын қалай пайдалануға болатыны туралы айттық. Бұл тұжырымдама Toyota компаниясында пайда болған парадокста тамаша өрнектелген. Өндірісті ешқашан тоқтатпау үшін оны уақытында тоқтатыңыз. Андонның мәні, егер сапамен байланысты маңызды мәселе туындаса, жұмысты тоқтатуға және оны жоюға мәжбүрлеуге мүмкіндік береді. Бұл үнемді өндіріс жүйесінің ең маңызды ашылуларының бірі, сапаны жылдамдық үшін құрбан етуге болмайды. Егер бүгін сапа мәселелері туындаса, немесе сіз оларды байқамасаңыз, кейінірек олар сіздің өсуіңізге кедергі жасайды. Ақаулық артық жұмысқа әкеледі, адамдардың рухын түсіреді, клиенттерді шағымдандырады, және мұның бәрі компанияның дамуын баяулатады және құнды ресурстарды сарқады. Осы уақытқа дейін сапа мәселелерін сипаттағанда мен физикалық тауарлар туралы айттым, бірақ мұны ыңғайлылық үшін жасадым. Қызмет көрсету саласында жұмыс істейтін компанияларда дәл осындай қиындықтарға тап болады. Кез келген жаттығу компаниясының, рекрутинг агенттігінің немесе қонақ үйдің менеджерінен қызметкерлердің әртүрлі жағдайларда және әртүрлі жағдаяттарда қызмет көрсетуі керек ережелер жинағын көрсетуді сұраңыз. Бастапқыда қарапайым нұсқаулық болған нәрсе уақыт өте жиі күрделене түседі. Көп ұзамай ережелер керемет шатастырып, қызметкерлер оларды үйренуге көп уақыт пен күш жұмсауға мәжбүр болады. Енді осындай компанияда менеджер кәсіпкер жаңа ережелер немесе процедуралар мен тәжірибе жасамақшы деп елестетіңіз. Ережелер неғұрлым сапалы болса, оларды уақыт өте жетілдіру оңайырақ болады. Керісінше, анық емес ережелер қарама-қайшы және екі-ұшты тармақтарға толы, егер күтпеген нәрсе болса, хаос туындайды. Мен үнемді стартап жүйесі туралы техникалық білімі бар кәсіпкерлерге айтқанда, оларға бұл тұжырымдаманы түсіну өте қиын. Бір жағынан, фактілермен растау және минималды жұмыс істейтін өнім тәсілінің логикасы өнімді пайдаланушыларға мүмкіндігінше тез беру керек, және олардан үйренуге көмектеспейтін кез келген қосымша жұмыс артық болады дегенді білдіреді. Екінші жағынан, жасау, бағалау, үйрену кері байланыс циклі үздіксіз процесс. Біз бірінші минималды жұмыс істейтін өнімге тоқтамаймыз, бірақ үйренгенімізді келесі нұсқадағы жұмысты дереу бастау үшін қолданамыз. Сондықтан, егер біз бүгін маңызды нәрсені жіберіп алсақ, өнім сапасы, әзірлеме немесе инфрақұрылым саласында, ертең бұл біздің өсуімізге кедергі келтіруі мүмкін. Бұл парадокстың МВ-да қалай көрінгенін көруге болады. Үш тарауда мен біздің нарыққа опциялары аз және қателерге толы өнім шығарғанымызды айтқан болатынмын. Бірақ ешкім бұл өнімді қолданып көрмеді, сондықтан біздің жұмысымыздың барлығы дерлік қажетсіз болып шықты. Сол бірінші нұсқаны жақсартуға тым көп уақыт жұмсамағанымыз жақсы болды. Жаңа білімдер бізге пайдаланушыларға қажет өнімдер жасауға мүмкіндік берді, бірақ бір сәтте өсу баяулай бастады. Төмен сапалы өнім оқуға кедергі келтіруі мүмкін, егер оның ақаулары клиенттерге оның артықшылықтарын түсінуге және бізге кері байланыс беруге мүмкіндік бермесе. МВ жағдайында біз негізгі нарық клиенттеріне өнімді ұсына бастағанда, олар ерте қолданушыларға қарағанда әлдеқайда аз кешірімді болды. Біз неғұрлым көп опция қосқан сайын, жаңаларын қосу қиындай түсті, себебі жаңа опцияның бұрынғылармен қақтығысу қаупі артты. Қызмет көрсету саласында да дәл осындай динамика бар, себебі кез келген жаңа ереже бұрынғылармен қақтығысуы мүмкін және ережелер неғұрлым көп болса, олардың бір-біріне қайшы келуі жиілейді. МВ компаниясы осы тарауда сипатталған әдістерді дәл уақытында тәсіліне сәйкес өсу және сапаны ұстап тұру үшін пайдаланды. 5 неге даналығы. Жылдам өсу үшін стартапқа табиғи кері байланыс циклін қозғалысқа келтіретін процесс қажет. Егер сіз тым жылдам қозғалсаңыз, сіз тек жаңа проблемалар жасайсыз.
Бейімделгіш процестер сізді баяулатуға және қазіргі уақытты босқа кетіруге әкелетін мәселелерді шешуге мәжбүр етеді. Мұндай профилактикалық күш-жігер нәтиже бергенде, сіз табиғи түрде қайтадан жылдамдықты арттырасыз. Жаңа қызметкерлерді оқыту бағдарламасына оралайық. Мұндай бағдарламасыз жаңа қызметкерлер қателеседі. Оларды оқыту команданың басқа мүшелерінің көмегімен қатысуын талап етеді және бұл жалпы жұмыс қарқынын баяулатады. Оқыту бағдарламасына инвестиция салу керек пе екенін қалай анықтауға болады? Бұны теориялық пайымдаулар арқылы анықтау өте қиын, өйткені бұл ретте екі мүлдем белгісіз көрсеткішті бағалау керек. Оқыту бағдарламасын құру қанша тұрады, және ол қандай артықшылықтар береді. Сонымен қатар, мұндай шешімдерге дәстүрлі тәсіл үлкен партиялар моделіне негізделген, не компанияда мұқият ойластырылған оқыту бағдарламасы бар, не мүлдем жоқ. Егер мұндай бағдарлама құруға инвестиция салудың маңызды себептері табылмаса, компания жиі ештеңе жасамайды. Балама 5 неге деп аталатын әдісті қолдану. Ол оқыту бағдарламасын біртіндеп жасауға және стартап процестерін қадам сайын дамытуға мүмкіндік береді. 5 неге-нің басты идеясы инвестицияларды ең ауыр белгілердің алдын алумен тікелей байланыстыру. Бұл әдістің атауы полициядағы тергеу тәсілдерін еске салады. Онда детектив не болғанын, себебі неде, түсіну үшін 5 рет неге деген сұрақты қояды. Егер сіз аспанның неге көк екенін білгісі келген және әр жауаптан кейін неге деп сұрауды жалғастырған баланың сұрақтарына жауап берген болсаңыз, сіз бұнымен таныссыз. Бұл әдісті Toyota өндірістік жүйесінің жасаушысы Таити оны мәселелерді шешудің жүйелік құралы ретінде әзірледі. Мен оны үнемді стартап жүйесіне бейімдедім, және арнайы стартаптар үшін бірнеше өзгерістер енгіздім. Әрбір қарағанда техникалық мәселенің түбінде адамдық мәселе жатыр. 5 неге әдісі оның не екенін анықтауға мүмкіндік береді. Таити оны келесі мысалды келтіреді. Қандайда бір мәселеге тап болғанда тоқтап 5 рет неге деген сұрақты қоюға болады. Бұл көрінгендей оңай емес. Станок тоқтап қалды делік. Сұрау керек. Станок неге тоқтап қалды? Шамадан тыс жүктеме пайда болды, ал сақтандырғыш істен шықты. Шамадан тыс жүктеме неге пайда болды? Вкладыш нашар майланған еді. Ол неге нашар майланған еді? Майлау сорғысында қысым жеткіліксіз еді. Сорғыда қысым неге жеткіліксіз еді? Сорғы білігі тозған. Білік неге тозған? Онда металл қалдықтары бағытталатын елек жоқ. 5 рет неге деген сұрақты қайталап, негізгі мәселені анықтап, оны шешуге болады. Егер біз мұны жасамасақ, жай ғана вкладышты немесе сорғы білігін ауыстырумен шектелеміз. Бірақ сонда бірнеше айдан кейін мәселе қайтадан туындайды. Toyota өндірістік жүйесі осындай тәсілді қолдануға және дамытуға негізделген. 5 рет неге деп сұрап, осы сұрақтарға жауап беріп, көбінесе айқын белгілердің артында жасырылған мәселенің шынайы себебін табуға болады. Назар аударыңыз, тіпті осындай қарапайым мысалда да негізгі себеп техникалық ақаулықта, сақтандырғыш істен шыққан емес, адамның қателігінде біреу сорғыға електі бекітуді ұмытқан екені көрінеді. Бұл стартаптар қай салада жұмыс істесе де, олар кездесетін мәселелердің көпшілігіне тән. Сонымен қатар, қызмет көрсету саласында қарағанда жеке адамдардың қателіктері болып көрінетін барлық дерлік мәселелерді оқытудағы проблемалармен немесе компанияның қайшылықты ережелер жинағымен түсіндіруге болады. Мен 5 неге әдісі бізге жоғарыда айтқан қызметкерлерді оқыту жүйесін құруға қалай көмектескенін көрсеткім келеді. Кенеттен біз жаңа ғана шығарған өнімнің жаңа нұсқасына клиенттерден шағымдар ала бастады деп елестетіңіз. Жаңа нұсқада опциялардың бірі өшіріліп қалды. Неге? Себебі серверлердің бірінде ақаулықтар пайда болды. Серверде ақаулықтар неге пайда болды? Себебі ішкі жүйелердің бірі дұрыс пайдаланылмады. Ол неге дұрыс пайдаланылмады? Онда жұмыс істеген әзірлеуші мұны қалай жасау керектігін білмеді. Ол неге мұны білмеді? Себебі оған үйретпеген. Оған неге үйретпеген? Оның жетекшісі жаңа қызметкерлерді оқытуды қажет деп санамайды, себебі ол өзі және оның командасының мүшелері өте бос емес. Бастапқыда техникалық қателік болып көрінген нәрсе шын мәнінде менеджмент және ұйымдастыру мәселесі болып шықты. Пропорционалды инвестициялар. 5 неге әдісі бейімделгіш ұйым құруға қалай көмектеседі?
5 деңгейдің әрқайсында үнемі пропорционалды инвестициялар жасау керек. Яғни, егер симптом шамалы болса, азырақ күш жұмсау керек, ал егер ол маңыздырақ болса, көбірек. Басқаша айтқанда, біз неғұрлым күрделі мәселелермен күрескенге дейін профилактикаға айтарлықтай инвестиция салмаймыз. Жоғарыда келтірілген мысалда мәселені жою үшін сервердегі ақаулықтарды жою, ішкі жүйені қателіктерге аз бейім болатындай етіп өзгерту, жаңа қызметкерді оқыту және әрине оның жетекшісімен әңгімелесу керек. Соңғы міндет жетекшімен әңгімелесу әрқашан қиын, әсіресе стартап жағдайында. Мен стартапта басшы болған кезімде, егер маған адамдарымды оқытумен айналысу керек десе, мен бос нәрсемен айналыспаймын деп жауап берер едім. Менің әрқашан басқада көптеген тапсырмаларым болатын. Мүмкін, мен қандайда бір өткір сөз айтар едім, мысалы, әрине, мен мұны істеуге қуаныштымын. Егер сіз маған 1-2 ай бос уақыт берсеңіз, міндетті түрде айналысамын. Басқаша айтқанда, ешқашан. Міне, сондықтан пропорционалды инвестициялар өте маңызды. Егер электр энергиясы жай ғана ұсақ ақаулық салдарынан өшсе, оны жоюға 1 сағат уақыт жұмсау жеткілікті. Егер мәселе қайтадан туындаса, біз неге әдісіне сүйене отырып, біз оның себептерін анықтай аламыз. Ал егер ол қайтадан туындамаса, оны шешуге жұмсалған 1 сағат уақыт тым үлкен шығын емес. Мен жаңа қызметкерлерді оқыту мысалын кездейсоқ келтірген жоқпын. Өйткені мен әмбуда оған назар аударудан бас тарттым. Біз стартапымызды жаңа ғана құрған кезде, біз тек өнімді жасауға және маркетингке назар аударуымыз керек деп шын жүректен сендім. Бірақ қысқа мерзімде көптеген жаңа қызметкерлерді жұмысқа алуға тура келгенде, біз неге әдісі оқытудың болмауына байланысты мәселелер өнімді әзірлеуді баяулататынын қайта-қайта көрсетті. Әрине, біз басқаның бәрін тастап, жаңа адамдарды оқытумен айналыспадық. Бірақ біз оқыту бағдарламасын үнемі және дәйекті түрде жетілдірдік, және әр жолы ол аздап жақсара түсті. Уақыт өте оң өзгерістер жинақталып, бұрын апатты жағдайлар мен дағдарыс менеджментке жұмсайтын уақыт пен күшті босатты. Автоматты жылдамдық реттегіші. Біз неге әдісі табиғи жылдамдық реттегіші бола алады? Проблемалар неғұрлым көп болса, оларды шешуге уақыт пен күш соғұрлым көп жұмсалады. Инфрақұрылымға немесе процестерге инвестициялар нәтиже бере бастағанда, дағдарыстар сирейді, олар азырақ маңызды болады және команда қайтадан жылдамдықты арттырады. Стартаптар әсіресе командалардың тым жылдам жұмыс істеп, сапаны уақыт үшін құрбан етуі және бұл ұқыпсыздық пен қателіктерге әкелуі қаупіне бейім. Біз неге әдісі командаға оңтайлы қарқынды табуға мүмкіндік бере отырып, бұған кедергі жасайды. Бұл әдіс даму жылдамдығын жай ғана тиімділікпен емес, оқу процесімен байланыстыруға көмектеседі. Стартап командасы кез келген проблемаларға, соның ішінде техникалық қателіктерге, күтілетін қаржылық нәтижелердің болмауына немесе тұтынушылардың мінез құлқындағы күтпеген өзгерістерге тап болғанда, біз неге тәсілін қолдануы керек. Біз неге қуатты ұйымдастырушылық әдіс. Мен оны қолдануға үйреткен кейбір әзірлеушілер, одан үнемді стартап жүйесінің барлық басқа әдістерін шығаруға болады деп санайды. Шағын партиялар тәсілімен бірге ол компанияға артық ақша жұмсамай және артық жұмыс жасамай, туындайтын мәселелерге тез және тиісті түрде жауап беру үшін қажетті іргетасты жасайды. 5 айыптау қарғысы. Командалар өз проблемаларын шешу үшін біз неге әдісін қолдана бастағанда, оларда жиі бірдей қиындықтар туындайды. Әдетте біз осы сәтте бізбен болып жатқан нәрсеге тым күшті реакция жасауға бейімбіз. Және егер күтпеген нәрсе болса, өте ренжиміз. Біз неге мақсатына сәйкес пайдаланылмағанда, мен мұны 5 айыптау деп атаймын. Ренжіген команда мүшелері не болғанын анықтау үшін қайта-қайта неге деп сұраудың орнына кінәлілерді іздеп бір-біріне саусақ шығара бастайды. Кейде менеджерлер мен қызметкерлер біз неге проблемаларды анықтау және шешу үшін пайдаланудың орнына өздерінің теріс сезімдерін қандайда бір жолмен білдіруге көмектесетін 5 айыптау ойынына түсіп қалады. Бірақ кінәлілерді іздеу жүйенің кемшіліктерін көруге мүмкіндік бермейді. Біз бәріміз қателік, бұл қандайда бір басқа бөлімнің нашар жұмысының, басқа адамдардың надандығының немесе жаман мінезінің салдары деп ойлауға бейімбіз. Бірақ біз неге әдісі бізге объективті шындықты көруге көмектесуге арналған. Ал ол әдетте мынадан тұрады. Егер мәселе қайталанатын болса, бұл жеке адамдардың әрекеттерінің емес, тиімсіз процестердің салдары.
Егер біз мұны түсінсек, бізде неғұрлым адекватты процестер құру мүмкіндігі пайда болады. 5 айыптауға батпау үшін мен бірнеше тактиканы ұсынамын. Біріншіден, 5 неге арналған кездесуде мәселеге қатысы бар барлық адамдар болуы керек. Мәселені анықтаған немесе диагностикалағандардың барлығы, соның ішінде, мүмкін болса, клиенттерге қызмет көрсететін қызметкерлер болуы керек. Симптомды жоюға тырысқандардың барлығы, сондай-ақ мәселеге байланысты ішкі жүйелермен немесе опциялармен жұмыс істегендердің барлығы болуы керек. Егер мәселе жоғары басшылық деңгейіне жеткен болса, мәселені уақытында шешпеген басшылар да кездесуге келуі керек. Нәтижесінде кездесуде өте көп адам болуы мүмкін, бірақ бұл қорқынышты емес. Менің тәжірибеме сәйкес, егер біреу талқылауға қатыспаса, соңында дәл сол адам айыптау нысанасына айналады. Мұнда табыттың тірегі кез келген адам, төменгі деңгейдегі қызметкер де, бас директорда болуы мүмкін. Егер бұл қарапайым қызметкер болса, оны оңай ауыстыруға болатын сияқты. Егер кездесуде бас директор болмаса, бәрі оның әрекеттеріне әсер ету мүмкін емес деп ойлай бастайды. Бірақ әдетте екеуі де шындыққа сәйкес келмейді. Айыптаулар сөзсіз басталады. Бірақ кездесудегі ең жоғары мәртебеге ие адамдар келесі мантраны жаттап алып, қайталауы керек. Егер қателік орын алса, бізге оған жол бергеніміз үшін ұят. Бірақ 5 неге талдауы бізге мәселеге жүйелі түрде қарауға мүмкіндік береді. Міне, бұл мантра өте пайдалы болған жағдайдың мысалы. МВД 5 неге әдісінің көмегімен біз жасаған жаңа қызметкерлерді оқыту процесінде, біз олардан жұмыстың бірінші күнде өнімге қандай да бір өзгеріс енгізуді сұрадық. Дәстүрлі әзірлеме әдістеріне үйретілген бағдарламашылар бұдан қорқатын. Олар, егер мен кездейсоқ процесті үзсе, немесе тоқтатсам, маған не болады деп сұрайтын. Олар бұрын жұмыс істеген компанияда бұл елеулі қателік саналатын, ол үшін жұмыстан шығаруы мүмкін еді. Бірақ біз, жаңадан келгенге, егер біздің өндірістік процесс соншалықты нәзік болса, сіз оны жұмыстың бірінші күнде ақ бұза алсаңыз, бізге оған жол бергеніміз үшін ұят дедік. Егер жаңадан келгенге бірдемені бұзу сәті түссе, біз оған мәселені дереу жоюды, сондай-ақ келесі жаңадан келгеннің оның қателігін қайталай алмау үшін не істеу керектігін ойластыруды тапсырдық. Басқа мәдениеттегі компаниялардан бізге келген жаңа қызметкерлер үшін бұл жиі нағыз бастама болды, бірақ олардың бәрі оны басынан өткерді, және сонымен бірге біздің құндылықтарымызды түсіне бастады. Қадам сайын, жүйе сайын бұл біздің барлық қызметкерлерге шығармашылықпен жұмыс істеуге, және ештеңеден қорықпауға мүмкіндік беретін сенімді өнімді әзірлеу процесін құрды. Қайдан бастау керек? Міне 5 неге әдісін қолдануды қалай бастау керектігі туралы бірнеше кеңес. Олар менің жеке тәжірибеме негізделген, өйткені мен бұл әдісті көптеген компанияларда енгізуге көмектестім. 5 неге-нің тиісті түрде жұмыс істеу үшін белгілі бір ережелерді сақтау керек. Мысалы, ол өзара сенім және жауапкершілік атмосферасын талап етеді. Егер ол болмаса, оны пайдалану өте қиын болады. Мұндай жағдайларда мен командаларға мәселенің себептерін талдауға, және сонымен бірге болашақта оны пайдалану мүмкіндігі пайда болған кезде, осы тәсілді қолдануға үйренуге мүмкіндік беретін жеңілдетілген нұсқаны ұсынамын. Мен барлығынан 2 қарапайым ережені сақтауды сұраймын. Бірінші рет пайда болған қателіктерге төзімді болыңыз. Бір қателіктің 2 рет қайталануына жол бермеңіз. Бірінші ереже қателіктерге, әсіресе басқа адамдар жіберген қателіктерге сабырлы қарауды үйренуге көмектеседі. Есіңізде болсын, барлық дерлік қателіктер жеке адамдардың әрекеттерінен емес, дұрыс емес жүйелерден туындайды. Екінші ереже болашақта қателіктердің алдын алуға, пропорционалды инвестициялар жасауға көмектеседі. Мұндай жеңілдетілген жүйе өте тиімді. Шын мәнінде біз оны МВД-мен әлі 5 неге әдісін таппаған және тояры өндірістік жүйесі туралы ештеңе білмеген күндерімізде пайдаландық. Бірақ жеңілдетілген нұсқа уақыт өте тиімділігін жоғалтады. Мен мұны өз тәжірибемде көз жеткіздім. Шынымды айтсам, сондықтан мен үнемді өндіріс әдіснамасына қызыға бастадым. Жеңілдетілген нұсқаның артықшылығы мен кемшілігі, ол белгілі бір сұрақтарды қоюға ынталандырады. Осы мәселеден кем емес маңызды нәрсе не? Қателіктердің қандай түрлеріне назар аудару керек? Осы жеке мәселені шешу керек пе, әлде осыған байланысты мәселелердің тұтас санатының алдын алуға тырысқан дұрыс па? Жаңа ғана жұмыс істей бастаған команда мүшелері бұл сұрақтарды ойлануға мәжбүр етеді. Бұл неғұрлым мұқият ойластырылған әдістердің негізі бола алады.
Бірақ қалай болғанда да оларға жауап беруге тура келеді. Жағымсыз шындықпен бетпе-бет. Сіз 5 неге әдісі өте жағымсыз фактілерді ашуы мүмкін екеніне дайын болуыңыз керек. Ол қазіргі уақытта профилактикамен айналысу ең маңызды екенін, және мұны жаңа өнімдер немесе опцияларды әзірлеуге бағыттауға болатын уақыт пен ақша есебінен істеу керектігін көрсетуі мүмкін. Сонымен қатар, командаға себептерді талдауға, уақытты босқа жұмсауға, уақыты жоқ сияқты көрінуі мүмкін, дегенмен мұндай талдау оған ұзақ мерзімді перспективада көбірек еркіндік пен ресурс береді. Соңында 5 айыптау ойыны басталуы мүмкін. Сондықтан 5 неге талдау процесіне мәселені соңына жеткізуге, содан кейін оның шешілгеніне көз жеткізуге, және келіспеушіліктер туындаса төреші рөлін атқаруға қабілетті жеткілікті беделге ие адамның қатысуы өте маңызды. Басқаша айтқанда, бейімделгіш ұйым құру үшін компания басшылығының қолдауы қажет. Көбінесе стартап қызметкерлері 5 неге әдісін қолдануды үйрену үшін менің семинарларыма келеді. Бірақ мен оларға мұны істеуді ұсынбаймын, егер оларда менеджер немесе топ жетекшісінің қолдауы болмаса. Мұндай жағдайда абай әрекет ету керек. Мүмкін сізге толық команданы нақты 5 неге зерттеуіне жинай алмайсыз, бірақ өзіңіздің жұмысыңызда әрқашан 2 ережеден тұратын осы тәсілдің қарапайым нұсқасын пайдалана аласыз. Бірдеме дұрыс болмаған сайын, өзіңізден сұраңыз, келесі жолы осындай жағдайға тап болмау үшін не істей аламын? Кішкентайдан бастап, нақты болыңыз. Мен бірнеше нақты анықталған белгілерден бастауды ұсынамын. Мысалы, мен 5 неге әдісін бірінші рет сәтті пайдаланып, пайдаланушыларға тікелей әсер етпейтін біздің ішкі тестілеу құралымыздың біріне қатысты мәселені талдадым. Әрине, үлкен және маңызды нәрседен бастау қызықты, өйткені команда уақыттың көп бөлігін дәл үлкен және маңызды нәрселерге босқа жұмсайды. Бірақ қауіп жоғары болғанда 5 неге тез арада 5 айыптауға айналуы мүмкін. Команданы осы әдісті қолдануға үйрету үшін тым маңызды емес мәселелерден бастап, содан кейін ғана оны қауіп жоғары жерлерде қолданған дұрыс. Белгілер неғұрлым нақты болса, 5 неге кездесуін қашан тағайындау керектігін түсіну оңайырақ. Айталық, сіз клиенттердің шағымдарының себептерін түсіну үшін 5 неге пайдаланғыңыз келеді. Бұл жағдайда барлық шағымдар кездесу өткізу уақыты келгені туралы автоматты сигналға айналатын күнді белгілеңіз. Сонымен қатар, шағымдардың көлемі тым үлкен болмауы керек. Бұл қажет болған сайын 5 неге кездесулерін өткізуге мүмкіндік береді. Егер шағымдар тым көп болса, назар аударуға болатын шағымдардың жеке санатын таңдаңыз. Қандай шағымдар түрлері 5 неге кездесуін өткізу уақыты келді деген сигнал болатынын анықтайтын ережелер қарапайым және өзгермейтін болуы керек. Мысалы, кредит карточкалармен төлемге байланысты барлық шағымдарды қарастыруға болады. Бұл қарапайым және түсінікті ереже. Әртүрлі түсіндіруге болатын ережелерді таңдамаңыз. Бастапқыда барлық есеп айырысу жүйелері мен барлық процестерге түбегейлі өзгерістерді бірден енгізу азғыруы пайда болуы мүмкін. Мұны жасамаңыз. Қысқа кездесулер өткізіп, 5 негенің әрқайсысы үшін салыстырмалы түрде қарапайым өзгерістерді таңдаған дұрыс. Уақыт өте команда 5 неге әдісін жақсы түсіне бастағанда өзгерістер маңыздырақ бола алады. Шағымдардың барлық түрлерін қосуға, содан кейін басқа мәселелерге көшуге болады. 5 неге маманы. Оқу процесін жеделдету үшін 5 неге әдісі қолданылатын әр салаға маман тағайындаңыз. Бұл адам қандай профилактикалық шаралар қабылдау керектігі туралы шешім қабылдауға арналған әрбір кездесуде модератор болады және оның қатысушыларына тапсырмалар береді. 5 неге маманы жоғары лауазымды иеленуі керек. Осылайша тапсырмалардың орындалуына кепілдік беретін жеткілікті өкілеттікке ие болу үшін, бірақ сонымен бірге оның кездесулерге қатысуға уақыты болуы керек. 5 неге маманы жауапкершілік тұрғысынан басты адам, ол өзгерістердің негізгі жетекшісі. Ол кездесудің сәтті өтіп жатқанын және анықталған мәселені жоюға бағытталған компания әрекеттерінің тиімділігін бағалай алады. 5 неге әрекетте. Ein Entertainment News Corporation корпорациясының бөлімшесі онлайн видео ойындарды әзірлейді. Оның ойындарында әлемдегі геймерлердің ең көп аудиториясы бар. Ол 45 миллионнан астам адамды құрайды. Ein компаниясы 1990 жылдардың соңында құрылған, ал 2005 жылы оны News Corporation сатып алды. Бүгінгі күнде онда бірнеше 100 адам жұмыс істейді. Жақында маған әңгіме әзірлеушілер тобымен сөйлесу мүмкіндігі туды.
Соңғы жылдары компания өте сәтті жұмыс істеді, бірақ осы кітапта біз кездескен барлық ірі компаниялар сияқты, жаңа өнімдерді әзірлеу процесін жеделдетіп, инновацияларды белсендіруге тырысты. Ол үнемді стартап жүйесін пайдалану тәсілдерін талқылау үшін әзірлеу, өнім және дизайн командаларын біріктірді. Бұл бастаманы ең басшылары, соның ішінде бас директор және өнімді әзірлеу бөлімшесінің басшысы қолдады. Компанияда 5 неге әдісін пайдаланудың бұрынғы әрекеттері ерекше нәтиже бермеді. Шешілуі керек мәселелер веб-аналитикадағы сәйкессіздіктерден тиімсіз серіктестік дерекқорларына дейін әртүрлі болды. 5 неге талдауына арналған бірінші кездесу шамамен 1 сағатқа созылды. Онда бірнеше қызықты идеялар туындады, бірақ тұтастай алғанда оны сәтті деп атауға болмайды. Проблемалармен байланысты және олар туралы көп білетіндердің ешқайсысы онда болмады. Компания бұрын мұндай кездесулерді өткізбегендіктен, қатысушылар форматты ұстанбады және үнемі тақырыптан ауытқып отырды. Бұл уақытты босқа кетіру деп атауға болмайды, бірақ бұл әдістің соншалықты құнды нәтижесін бермеді. 5 неге-нің көмегімен созылмалы мәселелерді шешуге тырыспаңыз. Агин компаниясы осы мәселелердің барлығын шешуге тырысқан болатын. Және бұл оған көптеген жылдар бойы сәтсіз болды. Мұндай созылмалы мәселелер эндемикалық сипатқа ие және сондықтан 5 неге талдау кезінде табиғи түрде бетке шығады. Бұл мүмкіндікті оларды біртіндеп шешуге кірісу үшін пайдалануға болады. Егер мұндай мәселелер талдау кезінде өздігінен шықпаса, мүмкін олар көрінгендей маңызды емес шығар. 5 неге әдісін қолдану әрекеттерінде ең 3 маңызды сәтті назардан тыс қалдырды. Ұйымда бұл әдісті енгізу үшін әрбір жаңа мәселе туындаған сайын жаңа кездесу өткізу қажет. 5 неге талдау сессияларында мәселеге қатысы бар барлық адамдар болуы керек. Көптеген ұйымдар тым бос адамдарды мұндай кездесулерге қатысудан босату арқылы уақытты үнемдеуге тырысады. Бірақ бұл мүлдем үнемдеу емес, Агин өзінің ашы тәжірибесінде анықтағандай. Әрбір кездесудің басында оның не үшін қажет екенін және 5 неге талдауы әлі таныс еместерге қандай артықшылықтар беретінін түсіндіруге бірнеше минут бөлу керек. Мүмкін болса, өткендегі осындай сәтті кездесулердің мысалын келтіріңіз. Егер сіз мұндай кездесуді бірінші рет өткізіп жатсаңыз, менің жаңа қызметкерлерді оқытуды қажет деп санамаған менеджер туралы мысалымды пайдалана аласыз. Агин командасы, мүмкін болса, команда мүшелері үшін маңызды мысалдарды пайдалану жақсы дегенді ашты. Бірінші кездесуден кейін Агин басшылығы 5 неге әдісіне тағы бір рет мүмкіндік беруді шешті. Осы тарауда баяндалған кеңестерге сүйене отырып, олар 5 неге маманын тағайындады. Ол әзірлеу директоры Тони Форд болды. Тони кәсіпкер болған және оның шағын компаниясын сатып алған кезде еңге келген. Ол интернет технологиялардан бастап 1990 жылдардың соңында видео ойындарға арналған веб-сайттар жасай бастады. Осылайша TeamSpark стартапы пайда болды. Мұнда Тони бағдарламалық жасақтаманың жетекші әзірлеушісі болды. 2003 жылы TeamSpark Ain Entertainment құрамына енді және Тони әзірлеуші, сондай-ақ инновациялар жетекшісі және икемді әзірлеме әдіснамасымен үнемді өндірісті жақтаушы болды. Өкінішке орай, басынан бастап Тони барлығы назар аудара алатын тар проблемалық саланы таңдай алмады. Бұл шатасу мен тітіркенуді тудырды. Тонидің өзі бұл жағдай туралы былай дейді: мен жақында ғана 5 неге маманы болдым және кездесуді жақсы өткізбедім. Сонымен қатар, біз шешу үшін тым күрделі мәселелерді таңдадық. Сондықтан алғашқы кездесулер ерекше пайда бермеді. Мен ренжідім және көңілім қалды. Біз бірден тым көп нәрсені жасауға тырысқанда әдетте осылай болады. Бірақ жаңа дағдыларды меңгеру үшін уақыт қажет. Бақытымызға орай, Тони табандылық танытты. Мен 5 неге маманын тағайындау өте маңызды деп санаймын. Бұл әдіс теорияда қарапайым, бірақ оны практикада пайдалану қиын. Сондықтан кездесуде оны жақсы білетін және ол туралы әлі аз білетіндерді бағыттайтын адам болуы керек. Барлығы Тони мерзімінде аяқталмаған бір жобаға байланысты кездесу өткізгенде өзгерді. Кездесу қызықты болды, онда көптеген жаңа идеялар туындады және дұрыс шешімдер қабылданды. Тони, бәрі жақсы өтті, өйткені менде де, басқа қатысушыларда да көбірек тәжірибе болды. Барлығы бұл әдістің не екенін білді, мен де тиісті жұмыс істедім. Мен кездесуді сәтті басқардым және қатысушылардың тақырыптан ауытқуына жол бермедім. Бұл ең бастысы еді. Бұл бетбұрыс сәті болды.
Сонда мен 5 неге? Бізге одан да жақсы жұмыс істеуге көмектесетін жаңа құрал екенін түсіндім. Бір қарағанда 5 неге әдісі техникалық мәселелерді шешу үшін жақсы. Бірақ командалар қажетсіз шығындардан арылған сайын, олар командалық жұмысты жаңаша қабылдай бастайды. Тони, мен бұл әдіс мәселелердің себептерін талдап қана қоймайды, сонымен қатар ақпарат пен пікірлермен бөлісуге мүмкіндік береді деп айтуға батылым барады. Бұл ортақ түсінік пен ортақ көзқарастың арқасында команданы жақындастырады. Көбінесе мәселелер адамдарды ажыратады, ал 5 неге керісінше оларды біріктіреді. Шағын партиялармен жұмысқа қалай көшуге болады? Бейімделгіш ұйым құру тақырыбын аяқтамас бұрын, мен тағы бір оқиғаны айтқым келеді. Ол өзіңіздің бизнесіңізді басқаруға тура келген болса, таныс болуы мүмкін өнімге байланысты. Бұл Intuit компаниясының жетекші өнімдерінің бірі QuickBooks. QuickBooks бағдарламасы көптеген жылдар бойы өз санатында жетекші орындарды иеленіп келеді. Сондықтан оның адал клиенттерінің үлкен базасы бар, және ол Intuit компаниясына оның табысының елеулі үлесін әкеледі. QuickBooks әзірлеушілер тобы әдетте жаңа нұсқаны жыл сайын бір үлкен пакетпен шығаратын. Соңғы 20 жылда жасалған дербес компьютерлерге арналған басқа бағдарламалық жасақтамада да осылай болды. 3 жыл бұрын командаға QuickBooks бойынша жаңа маркетинг директоры Грег Райт келгенге дейін де осылай еді. Өнімнің тұтастығы мен оны уақытында шығаруды қамтамасыз ететін көптеген процестер болды. Жаңа нұсқаны шығару алдында команда пайдаланушылардың не қалайтынын анықтауға жеткілікті уақыт жұмсайтын. Әдетте, жаңа нұсқаны құрудың жылдық циклінің алғашқы 3-4 айы стратегияны әзірлеуге және жоспарлауға кететін, бұл ретте жаңа опциялар жасалмайтын. Жоспар әзірленіп, аралық кезеңдер белгіленгеннен кейін, команда келесі 6-9 айды опцияларды құруға жұмсайтын. Бұл процесс жаңа нұсқаны шығарудың салтанатты сәтінде шарықтау шегіне жететін, содан кейін ең соңында команда клиенттердің қажеттіліктерін қанағаттандыра алған алмағаны туралы алғашқы кері байланыс алатын. Әрекеттер тізбегі келесідей еді. Процесс қыркүйекте басталатын, бірінші бета нұсқа маусымда, ал екіншісі шілдеде дайын болатын. Бета нұсқа негізінен жаңа өнім пайдаланушылардың компьютерлерін немесе олардың деректерін жоймайтынын тексеруі керек. Процестің бұл фазасында тек елеулі қателерді жоюға болады. Кросс-функционалды жұмыс моделіне көшу тым тегіс болмады. Команда мүшелері күмәншіл көңіл күйде болды. Мысалы, кейбір өнім менеджерлер әзірлеушілердің клиенттермен сөйлесуін уақытты босқа кетіру деп санайтын. Өйткені бұрын бұл өнім менеджерлердің міндеті болатын, пайдаланушылардың мәселесін анықтау және қандай опцияларды жасау керектігін шешу. Сондықтан кейбір өнім менеджерлер мен енді не істеуім керек? Менің жұмысым неде деп сұрай бастады. Дәл сол сияқты, кейбір әзірлеушілерге оларға не істеу керектігін айту жеткілікті еді, және олар пайдаланушылармен сөйлесуге ынталы емес еді. Үлкен партиялар тәсілінде жиі болатындай, менеджерлер де, әзірлеушілер де оқуды тиімділік үшін құрбан етуді жөн көрді. Өзгеріс процесі сәтті болу үшін коммуникацияны орнату өте маңызды болды. Команда басшылары өзгерістерді және олардың неліктен қажет екенін талқылауға ашық болды. Қызметкерлердің күмәні көбінесе олардың жаңа тәсілдің қандай нақты артықшылықтар бере алатынын елестетпеуіне байланысты еді. Өйткені бұл мүлдем жаңа процесс еді. Оларға ескі процесс неге жұмыс істемейтінін және жаңа нұсқаны шығарудың әдеттегі тәсілі неге табысқа апармайтынын түсіндіру керек еді. Өзгерістер барысында қызметкерлерге қандай нәтижелерге жету керектігі үнемі айтылып отырды. Клиенттерден тезірек кері байланыс алу және жаңа нұсқаны шығарудың жылдық күніне байланысты емес әзірлеме циклін жеделдету. Басшылар жаңа тәсілді бәсекелестердің жаңа өнімдерді әзірлеу және итерациялар жүргізу кезінде қолданып жатқанын үнемі атап өтті. Сондықтан компанияға олардың үлгісін алуға немесе жай ғана нарықтан кетуге тура келеді. Бұрын QuickBooks жаңа нұсқаларын үлкен команда әзірлейтін және әзірлеме циклі ұзақ болатын. Мысалы, өткен жылдары онлайн банкинг командасы 15 әзірлеушіден, 7 сапа маманнан, өнім менеджерден, кейде бірнеше дизайнерден тұратын. Енді әрбір командада 5 адамнан артық емес. Олардың негізгі мақсаты пайдаланушылардың қатысуымен жылдам итерациялар жүргізу, эксперименттер жүргізу, фактілермен растау және олардың негізінде ең алдымен қай жұмысты жалғастыру керек туралы шешім қабылдау.
Бұрын QuickBooks әзірлемесі бойынша 5 негізгі бөлім болған. Олар өздері жасаған опцияларды тек жаңа нұсқаны шығару кезінде біріктіретін. Енді мұндай бөлімдер 20 немесе 25. Бұл әлдеқайда көп эксперименттер жүргізуге мүмкіндік береді. Әрбір команда жаңа опция бойынша 1,5 ай жұмыс істейді. Бүкіл процесс барысында оны нақты пайдаланушылардың қатысуымен тестілейді. Мәдениетті өзгерту жеткіліксіз, бейімделгіш ұйым құру үшін қажетті негізгі өзгерістер оның қызметкерлерінің ойлауында болуы керек. 9 тарауда көргеніміздей, үнемді өндіріс әдісі компанияның барлық әрекеттеріне жүйелі түрде қарауды талап етеді. Содан кейін партиялардың өлшемін және бүкіл процестің цикл уақытын қысқарту керек. Осылайша, ұзақ мерзімді өзгерістерге қол жеткізу үшін QuickBooks командасына жаңа құралдар құру және тезірек және жаңаша жұмыс істеу үшін платформаларды өзгерту қажет болды. Мысалы, өткен жылы бірінші альфа нұсқаны шығару процесіндегі негізгі мәселелердің бірі QuickBooks компанияның миссиясы тұрғысынан өте маңызды өнім болуы еді. Көптеген шағын фирмалар үшін ол маңызды қаржылық деректермен жұмыс істеудің негізгі құралы болып табылады. Сондықтан команда альфа нұсқа, яғни бірінші минималды жұмыс істейтін өнім, клиенттердің дерекқорларына зиян келтіруі мүмкін деп қатты қорықты. Әзірлеушілер шағын командаларға біріктірілгенімен, бұл қорқыныш олардың шағын партиялар тәсілін ұстануына кедергі келтірді. Партияларды қысқарту үшін QuickBooks командасына жаңа технология құруға тура келді. Бұл пайдаланушының компьютерінде QuickBooks-тың бірнеше нұсқасын бір уақытта іске қосуға мүмкіндік беретін виртуализация жүйесі болды. Екінші нұсқа клиенттің барлық деректеріне қол жеткізе алатын, бірақ оларға ешқандай өзгеріс енгізе алмайтын. Бұл жаңа нұсқаның пайдаланушылардың деректерін кездейсоқ білдіру қаупін жойды. Жаңа нұсқа оқшауланған жұмыс істеді, пайдаланушылар оны тестілеп, өз пікірлерін бере алатын. Үшінші жылы нәтижелер айтарлықтай жақсарды. QuickBooks-тың келесі жаңа нұсқасы тұтынушылардың қанағаттану көрсеткіштері әлдеқайда жоғары болды және бұрынғыларға қарағанда жақсы сатылды. Егер сіз қазір QuickBooks пайдаланатын болсаңыз, мүмкін сіздің бағдарлама нұсқаңыз шағын партиялар әдісі бойынша жасалған шығар. QuickBooks командасында жұмыс істеген 4-ші жылы Грег партиялардың өлшемін қысқартудың және циклды жеделдетудің жаңа жолдарын іздей бастады. Әдеттегідей, мұнда техникалық шешімдерден тыс жатқан мүмкіндіктер бар. Мысалы, бағдарламалық жасақтаманың жаңа нұсқаларын сатудың жылдық циклы тез үйренуге мүмкіндік бермей. Сондықтан команда ең белсенді пайдаланушыларды тарта отырып, эксперименттер жүргізе бастады. Олар жаңартуларды онлайн режимінде жүктей алады. Сондықтан Intuit бұрынғыға қарағанда өз бағдарламаларының жаңа нұсқаларын жиі шығара алады. Жақын арада QuickBooks командасы жаңартуларды әр 90 сайын шығармақшы. Үнемді стартап жүйесі бойынша жұмыс істей отырып, команда негізгі артықшылықтан бас тартпай, неғұрлым күрделі процестерді әзірлеу үшін бейімделгіш әдістерді пайдалана алады. Жасау, бағалау, үйрену, кері байланыс циклін тез өту. Үнемді өндіріс арсеналындағы әдістерді пайдаланудың негізгі артықшылықтарының бірі, даму процесінде компания өз операцияларын оларға сәйкес жетілдіре алады. Командалар тәртіпті сақтауды, өздерінің жеке жағдайларын ескере отырып процестерді әзірлеуді біледі және 5 неге және шағын партиялармен жұмыс сияқты үнемді өндіріс әдістерін пайдаланады. Сәтті стартап тұрақты компанияға айналғанда, онда Toyota сияқты әлемнің үздік компанияларына тән қатаң эксперименттер мен тәртіпке негізделген мәдениет қалыптасады. Дегенмен, стартаптың тұрақты компанияға айналуы оқиғаның соңы емес. Жұмыс ешқашан аяқталмайды, өйткені, екінші тарауда айтқанымыздай, тіпті ірі компанияларға да бұзушы инновациялармен байланысты жаңа өсу көздерін табу қиын. Бұл көздер туралы басынан бастап ойлау керек. Стартап акцияларды бастапқы орналастырудан кейін де көптеген жылдар бойы нарық көшбасшысы болып қала алады деп сене алмайды. Табысқа жеткен компания бірден бәсекелестердің, жылдам ізбасарлардың және жаңа стартаптардың қысымына тап болады. Сондықтан стартап өз дамуында жеке фазалардан дәйекті түрде өтеді, немесе жұлдыз құрттан көбелекке айналады деп үміттенудің мағынасы жоқ. Сәтті стартаптарда, ірі компанияларда әртүрлі міндеттерді бір уақытта шешуді, операцияларды жетілдіруді және бұзушы инновацияларды құруды үйренуі керек. Ал бұл үшін 12 тарауда сөйлесетін жаңа тәсіл қажет.